Үкімет елімізде өндірілетін субсидияланған тыңайтқыштарды сыртқа шығаруға тыйым салмақ. Ол үшін тек өндірушілер ғана экспорттай алатын тыңайтқыштардың жекелеген түрлерінің тізбесі бекітілді. Бұл шара осы өнімді ел аумағынан шығаруға тосқауыл қою және отандық ауыл шаруашылығы өндірушілерін қолдау мақсатында қабылданып отыр. Аталған норма шаруаларға аса қажет аммоний нитраты және амофос сияқты тыңайтқыштар түріне қатысты. Ішкі нарықта әсіресе көктемгі егіс маусымы кезінде осы тыңайтқыштармен қамтамасыз ету маңызды. Бұл мақсатта үкімет олардың құнын 50% көлемінде субсидиялайды. Сонымен бірге бағаның төмендігін алып сатарларда пайдаланып кетіп жатыр. Бұл отандық аграрийлердің сұранысын қамтамасыз етуге кері әсер етеді. Сондықтан үкімет тыңайтқыштардың осы түрлерін тек оларды өндірушілерге ғана экспорттауға айрықша құқық беру туралы шешім қабылдады. Отандық аграрийлердің тыңайтқыштарға деген сұранысы өңір әкімдіктерінің өтінімдеріне сәйкес басым тәртіппен қамтамасыз етілмек.